Жерге үлкен астероид жақындап келе жатыр. Адамзатқа жойылып кету қауіпі төніп тұр. 80-90 жылдары осындай қауесет ақпар көп тарайтын. Қазір ғылым саласы дамыған, ғалымдар да бұл саланы жетік менгерген, яғни олардың сөзінше бүгінде дәл қазір жерге астероидтардан ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Жалпы астероидтар дегеніміз не, бүгінгі бағдарламамызда толыққанды айтып, түсіндіріп беруге тырысамыз. Ассалаумағалейкум, эфирде ғылым, бізбен бірге болыңыздар. Бохот бада улькапенд Пруцвике бехот настиг се гузарне вала та. К Земле приближается астероид размером с пирамиду Хеопса. Жерге диаметра 20 метрлі калып астероид шақындап келеді. Астероид дегеніміз бұл ғарыштағы ең кішкентай планеталар. Оларда жер секілді күннің төңірегінде айналады. Астероид деп көлемі 30 метрден асатын аспан денесін айтамыз. Ал одан кішіректері метеориттер деп аталады. Ең алғаш рет ғалымдар 1801 жылы 1 қаңтарға қараған түні Церера атты астероидті ашты. Жалпы астероид деген сөз жұлдыз сияқты деген мағынаны білдіреді. Өйткені телескоп арқылы қараған кезде астероидтар жұлдыз секілді көрінеді, дейді мамандар. Сицилиялық астроном Джузеппе Пьяцци. Ол 1801 жылы 1 қаңтарға өтетін түнде соны ашты. Адамзат тарихындағы алғашқы астероидсы болды. Енді ол жаңа жылды қарсылағаннан кейін, достарымен қарсылағаннан кейін туры жаңағы бақылауға шығып кеткен болу керек, сол түнде сол бірінші рет астероидті ашты. Оған Церера деп ат қойғаны, бұл Церера дегені римдіктердің сол егін құдайы. Ал енді оның өлшемі 975 километр лайының көлденең қимасын алатын болсақ, диаметр жағынан 975 километр бұл қазіргі күнде белгілі болған астероидтардың ішіндегі ең үлкені сол. Церерадан басқа ірі астероидтар да анықталған. Мәселен, Веста көлемі бойынша 2-ші орында, оның диаметрі 525 шақырым. Паллада атты астероидтың көлденең көлемі 512 километр болса, тағы бір Гигея атты ірі астероидтың диаметрі 432 шақырым. Астероидтар ол қай жерде орналасқан? Бұлардың өзінің белдеуі бар. Астероидтар белдеуі деп аталады. Мынау ортада күн, одан кейін мынау Меркурий, одан кейін Шолпан, Венераның орбитасы, одан кейін мынау Жер орбитасы, одан кейін мынау Марс орбитасы. Мынау белдеу, мынау Юпитер менен Марс орбитасының ортасында, арасында орналасқан астероидтар белдеуі. Осы жерде өте көп астероидтар осы жерде орналасқан. Одан басқа, мына жерде Юпитердің орбитасында орналасқан тағы екі топтағы астероидтар бар. Бұларды трояндықтар және гректер деп атайды. Негізі жалпы алғанда қарасаңыз өте көп. Өткені белгілі болған астероидтардың өзі қазір 100 мыңнан асады. Белгілілерінің өзі. А белгісіздерін ол миллионнан артады. Астероидтар түрлі қазба байлықтарға бай аспан денелері. Құрамында силикат, қиыршық тас және түрлі металдар көп. Негізінен астероидтар углеродтық, металдық және силикаттық деп үшке бөлінеді. Осы қасиеттерді зерттей келе ғалымдар болашақта қазба байлықтарын жерден емес аспаннан ала аламыз, дейді. Жапондар сол бір астероидқа сол аппарат жіберіп, содан астероидтың материалын алып келген тіптен. Бізде баяғыда айдан материал алып келген сияқты, топырақ алып келген сияқты, жапондар сол астероидтан топырақ алып келді. Ол фантастик емес. Яғни болашақта сол жақтан тіпті қазба байлықтарын ала аламыз деген сөз. Иә, қазба байлықтарын алуға болады. Ол жерде жаңағы өте қымбат металдар бар. Алтын, күміс, платина, тағы кем кездесетін басқа да бір материал элементтер бар. Соларды алуға болады. Астероидтар орбитасынан шығып кететін жағдайлар жиі кездеседі. Алайда негізінен кіші көлемді метеориттер қасындағы планеталарға қауіп төндіреді. Алғаш рет жерге, нақты айтсақ, 1908 жылы Сібірге астероид құлаған еді. Кейінгілері ақыш және соңғы рет метеорит Ресей жеріне түсті. Егер де жерге құлайтын болса, жерге беретін зияны ол әртүрлі болып келеді, өйткені оның массасына, өлшеміне байланысты болып келеді. Егер мысалға
30 метрден кіші болатын болса, ол жерге құлағанда Хиросимаға түскен атом бомбасының берген зиянындай зиян бере алады. Бір астероидтің өзі. 30 метрден кіші болғанның өзі. Ал егер мысалға диаметрі 200 метрде болатын болса, бүкіл бір мемлекет деңгейіндегі зиян келтіреді. Ситуация с Челябинским метеоритом, чем она? Челябинске құлаған метеорит бойынша жағдайды талдасақ, олы астероид жердің жанында біраз уақыт бойы ұшып жүрген болуы керек. Аспан денесі жерге күн жақтан жақындат деген болжам бар. Астероид жерді бірнеше рет айналып, атмосфераға енді. Нәтижесінде қайғылы жағдай орын алды. Оның көлемі бар болғаны 19,8 метр болды. Десе де салмағы 13 мың тоннаға жуық еді. Ол атмосферада жарылып, жерге құлағанда 50 метрге жуық ой пайда болды. Айта кетері, бұл метеоритті анықтау мүмкін емес еді. Себебі ол күн жақтан түсті. Және астероидтің түртісі қап-қара болғандықтан телескоптар анықтай алмады. Астероидтердің де өз жолы болады деген сөз ғой, иә? Иә, өздерін айналып отырады. Оның есі бір жағына қарағанда олардың есі орбитасы өте сопақ болып келеді, созылған. Кейбір уақыттарда олардың есі мысалы басқа планеталарға, кейбіреулері әртүрлі басқа планетаның орбитасына кіріп кетеді. Кіргенде олар соғылмайды. Өйткені олардың орбиталары негізі әртүрлі жазықта. Аспан денелерінің орбитасы әртүрлі жазықта болғандықтан бір-бірін соғылмайды. Астрономдардың бақылау орталықтары қазір көптеген елдерде бар. Олар арнайы телескоптар арқылы аспанды үнемі бақылап, каталогқа түсіріп отырады. Астероидтің орбитасы, массасы қандай, жерге қаншалықты жақын екенін және жанынан қашан өтетінін анықтайды. Қазір адамзат өлетіндей жерге келіп құлайтындай ондай астероид жоқ. Оны дәл қазір нақты айтуға болады. Тікелей ондай оншалықты зиян келтіретіндей астероид жоқ. Ал енді мысалға үлкен, ондай зиян келтіретін астероид үлкен болады, оны алыстан бақылауға болады, орбитасын есептеуге болады. Ал бірақ біз білмейтін, кішігірім ұсақ түйек астероид болуы мүмкін. Ол алыстан көрінбейді. Сондайлар келуі мүмкін. Қазір жерге астероидтардан ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Дегенмен түрлі сценарийлерге дайын болу керек. Әуесқой астроном Артур Гайдуктың сөзінше, болашақта астероидқа дейін ұшып барып, оны жарып жіберетін жоба әзірленген. Бұл салада жапондық ғалымдар алда келеді. Бұдан басқа, аспан денесінің ұшу бағытын өзгертіп, өзге орбитаға бұрып жіберу секілді идеяларда бар, дейді ол. Возможно, астероид немножко притормозит. Астероидтың қозғалыс бағытын өзгертіп, жылдамдығын тежеп немесе керісінше ұлғайтып, басқа жаққа бұрып жіберуге болады. Әрине, ол болашақтың жоспары. Әзірге біз тек аспан денесіне дейінгі арақашықтықты ғана есептей аламыз. Бақылауға арналған телескоптар жердің ең биік нүктелерінде сондай-ақ ғарышта бар. Арнайы камералар арқылы астероидтардың шеруі тіркеліп отырады. Күн жүйесінде қазір бақылауда 800 мыңға жуық астероид бар. Апофис деген жаңағы астероидтардың бірі қазір кезде ол 2137 жылы келуі мүмкін деген астероид. Бірақ егер де мысалға осы бір астероидтің мысалында мынаны түсіндіруге болады. Мысалға мынау астероид келетін болса, оны қалайша бұруға болады деген. Ол үшін бізге екінші бір шағын астероид керек болады. Енді онда шағын астероидтарды да зерттеп, ғалымдар тапқан, кандидатуралар тапқан, соны пайдалануға болады. Ол үшін не істейді? Мысалға жерден ракета ұшырады, жетеді, ол шағын астероидқа барып қонады. Ал ондай қону амалдары орындалған. Мысалға 2012 жылы автоматтық станциялар барып астероидқа қонған. Жетеді, оған мынау ғарыштық аппаратты соған бекітеді, жақсылап. Соған бекітеді. Сөйтетті, мынауның өзінің қозғалтықшын қосады, и мынау астероидті, бұл енді шағын астероидқа, мысалға 50 метр, 100 метр болуы мүмкін, соны басқа бағытты қозғалтады. НАСА-ның мәліметінше, бұйылы қарашаның екісі күні жерге VP2 атты астероид жақын өтеді. Араға шықтық болжаммен 384 мың шақырым болады. Аспан денелері әрдайым бақылауда. Бұл жолы да жерге ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ, дейді астрономдар.
Ғылым саласындағы соңғы ақпармен және ғалымдардың соңғы жетістіктермен бөлісетін бағдарламамызда хабар 24 арнасынан өткізіп алмаңыздар. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман.